Паразит сөздер мен паразит дыбыстардан арылуға арналған керемет техника. Есіңізде болсын, паразит сөздер мен паразит дыбыстардың ешбір пайдасы жоқ, керісінше зияны бар. Біз оларды ойымызды жинақтап алу үшін не айтарымызды білмегенде қолданамыз. Әр адамның қолданатын паразит сөздері мен паразит дыбыстары әр түрлі. Мысалы, не ғой, бар ғойша, не ма, сосын, содан кейін, яғни, өпшім, сразу, сөзді қорыңызды кедей етіп, сауатсыз, ойы шашыраңқы, өзіне сенімсіз етіп көрсететін паразит сөздерден арылу үшін сөйлемдердің арасында пауза ұстаймыз. Бірінші мысал, достар, осы видео не ғой, сіздерге пайдалы болса, бар ғойша, менің еркін сөйле каналыма тіркеліңіздер. Екінші мысал, достар, осы видео сізге пайдалы болған болса, менің еркін сөйле каналыма тіркеліңіздер. Сонымен паразит сөздер мен паразит дыбыстарды айтпау үшін, ойыңызды жинақтап алу үшін сәл ғана пауза ұстайсыз. Барлығы оп-оңай.